Қазір жер-жерден гуманитарлық көмек көрсетіліп жатыр. Тіпті бауырлас елдер қол ұшын созуға дайын. Жалғыз Аманат партиясының өзі 200 тоннадан артық жүк жинап, су басқан аймақтарға жеткізіп үлгерді. Жастар рухының волонтерлары апат болған бойда қауіпті аймақтарға аттанған. Жай жапсары қазір сұхбатта айтылады. Ағырке ханым, студиямызға қош келдіңіз. Мынау табиғат тарпаң мінез танытқаннан кейін біраз өңірді су басты ғой. Апат бола сала жастар рухының еріктілері дереу сол елді мекендерге аттанғанын білеміз. Алғашында менің түсінгенім волонтерлар төтенше жағдай қызметкерлеріне көмектесті, иә? Жалпы енді Ақтөбе облысында және Батыс Қазақстан облысында бірінші басталды ғой. Сол кезде бірден біздің мобильді топтар, волонтерлар ауылды мекендерге шығып, сол жерде төтенше жағдай департаментінің қызметкерлеріне судың ары қарай тарауын бөгеттеу үшін көмектесу жұмыстарын жүргізді. Бірақ енді қазіргі таңда бізде Қазақстан бойынша 500 волонтер жұмыс жасап жатыр. Барлық апат орын алған аймақтарда. Көбінесе енді қазіргі таңда біз гуманитарлық көмекті жинау, оны үйлестіру бойынша жұмыстар жүргізіп жатырмыз. Сұрайын дегенім, дәл осындай табиғи апаттар болған кезде негізі кәсіби құтқарушылар қалай әрекет жасау керектігін біледі ғой. Ал волонтерлар қауіпсіздік шараларын қаншалықты сақтайды деген сұрақ туады. Жалпы олар арнайы бір дайындықтан өте ме? Жалпы енді елімізде бір апаттар орын алған кезде Қостанайда өрт болды, Абай облысында. Ол кезде біздің волонтерлар да бірінші болып шығатын. Жыл бойы біз жалпы оларды оқытудан өткіземіз, үйретеміз, қалай жұмыс жасау керек екен. Әрине, бұндай апат кезінде волонтерлардың денсаулығы, олардың өмірлері бірінші орында. Сондықтан да бізде жетекшілері болады, сол жақта мобильді топтармен жұмыс жасайтын. Және де жыл бойы оларды осы үйрету жұмыстарын өткізіп тұрамыз. Мысалы, бізде өткен жылы халықаралық лагерь өткен болатын, жастар лагері. Сол кезде біз төтенше жағдай департаментінің қызметкерлерін шақырып, сол жерде мастер-класстар өткізген болатынбыз. Бұны сұрап отырған менде волонтерлардың өмірі сақтандырылмаған ғой. Бұл мәселе енді біраздан бері айтылып келе жатыр. Жалпы үкімет бұл шаруаны қалай шешейін депті? Негізі жауап бар ма? Жоғары жақтан қолға алына ма? Жалпы енді волонтерлық қазір бізде өте қатты дамып келе жатыр ғой. Әсіресе осындай бір елімізде қиын жағдай болған кезде волонтерлер әрдайым бірінші қатарда тұрады. Сондықтан да енді үкімет тарапынан жалпы осы волонтерлерге берілетін мүмкіндіктер бар. Бірақ та нақты денсаулығы немесе сақтандыру бойынша айта алмаймын. Бірақ біз өз тарапымыздан олармен жұмысты жүргіземіз. Себебі енді ол ерікті жұмыс қой. Ол жерге мысалы 18-ге толған жасты деп мысалы қазір су орнын алып жатқан жерлерде біз тек ерлерді алып барамыз. Қыздар тек гуманитарлық көмекті үйлестіру бойынша жұмыс жасайды. Жақсы. Жаңа сұхбат басталмас бұрын ұзынырғасы 230 тонна гуманитарлық көмек жиналды дедіңіз ғой. Астананың өзінен 100 тонна гуманитарлық көмек жиналған екен, оның 20 тоннасын Қостанай өңірінде, қалған 80 тоннасын Ақтөбе мен Батыс Қазақстан облыстарына жөнелтіліп келе жатыр. Бұл жүктердің арасында азық-түлік, киім-кешек, көрпе-жастық, гигиеналық заттар бар, одан бөлек тағы қандай заттар қамтылған. Жалпы осы гуманитарлық көмекті жинау бір бөлек, және оны діттеген жерге жеткізіп тарату дұрыс үйлестіруде маңызды ғой. Осының басқасында кімдер жүр? Жалпы бұл жерде Аманат партиясының күші жұмылдырылған, оның филиалдық қызметкерлері бар. Біздің волонтерлер тек соларға көмектесу жұмыстарын жүргізеді. Жалпы енді Ақтөбе облысына өзім барып келдім. Ол жерде Шалғай аудандарда осы бір азық-түліксіз қалған ауылдар бар. Сол жақта тұрғындар қалған үйлерінде. Біз соларға тікұшақпен жеткізу бойынша жұмыс жүргіздік, гуманитарлық көмекті. Және де бұл көмектің ішінде бірінші қажетті заттар, содан кейін мысалы бір аймақтарда трансформатор жетпейді, генератор керек, өйткені жарық өшіп қалған деген сияқты. Жалпы әр жерде партияның филиалы әкімшілікпен бірге осы гуманитарлық көмекті қандай заттар қажет екенін қарастырып, соны үйлестіріп жатыр. Біздің волонтерлер ол тек осы айтамыз ғой қара жұмысты жасап, күштермен осы гуманитарлық көмекті үйлестіруге көмектесіп жатыр.
бұл жерде енді біз гуманитарлық көмек дегенде көбіне сол азық-түлік киім-кешекке тоқталамыз ғой. Одан бөлек дәрі-дәрмектер де бәлкім қажет шығар. Одан кейін мынау су басқан аймақта тұрған балаларды қазір онлайн оқыту мәселесі де біраз көтеріліп жатыр. Одан кейін енді үйінен айырылған тұрғындар қашанғы жағы эвакуациялық пункттерде тұрады. Оларға кейбір белсенділер киіз үй жеткіземіз деп жатыр. Жалпы сұрайын дегенім, әр аймақтан неше түрлі көмектер бар, бірақ соның барлығын бір орталықтан басқару жағы қарастырылған ба? Әлде әркім өздігінше әрекет етіп жатыр ма? Мәселен, осы Ақтөбе облысында 3 пункт болды. Ол жақта гуманитарлық көмекті міндетті түрде бірінші сол пунктқа апару керек. Содан кейін ол жақта оны аудан-ауданға, мысалы, жергілікті әкімшілік жазып жібереді. Бізде азық-түлікте мынау бітті, мынау бітті деген сияқты. Содан кейін сол көмекті біз жинап, тікұшақпен жеткізген болатынбыз. Жалпы қазіргі таңда жергілікті органдар және де волонтерлар тығыз жұмыс жасап жатыр. Өйткені адамдарға олардың сұраған заттарын тез жеткізу керек болып жатыр. Көрші мемлекеттер, бауырлас мемлекеттер Қазақстанға қол ұшын созамыз деп жатыр. Жалпы сырттан келген осындай гуманитарлық көмектерді қалай үйлестіреді? Маған сол жағы қызық. Ол да бір сол гуманитарлық көмекті жинайтын орталыққа жеткізіліп, сол жерден әрі қарай үйлестіретін болу керек. Өйткені қазір енді мысалы көп жерге көптеген ұйымдар гуманитарлық көмекті жеткізіп жатыр ғой. Ол жерде тамақ жеткілікті, бірақ біз білмейміз. Қазір айтып жатыр, мысалы Атырау облысында жағдай күрделі болады деп. Содан кейін үйді тұрғызу да ол тез мәселе емес. Сондықтан да бұл гуманитарлық көмек, азық-түліктер бізге бір көп уақытқа қажет болатын сияқты. Оларды арнайы бір орында қоймада сақтап жатыр ма, бұзылып кетпеу үшін? Иә, ол жерде міндетті түрде тез бұзылмайтын заттар, оны арнайы қоймада сақтап кейін жеткізеді. Жақсы. Абай облысында адам жоғалу деректері де тіркелгенін білеміз. Жалпы олар іздестіруге жастар рухының волонтерлары жұмылды ма? Жұмылды. Бірінші күндері олар осы қайтадан қызметкерлерге көмектесіп, кейіннен оған арнайы техникаларды қосылды, мәселен дрон деген сияқты. Енді екі тұрғын табылды деп естідік жаңалықтардан. Жалпы жастар рухының волонтерлері қай жерде көмек керек, сол жақта өздерінің көмектерін беріп жатыр. Және де алдағы уақытта да енді су қайтқаннан кейін жинастыру жұмыстарына, құрылыс жұмыстарына да міндетті түрде қатысады. Себебі ол жерге тек қызметкерлердің күші жетпейді. Бетін аулақ, бірақ енді мына Шығыс Қазақстан облысында да қалың қар еріп, ол жақта да су басу қауіп бар деп жатыр. Бұған дайынсыздар ғой? Жалпы бізде әр жерде волонтерлер дайын. Сосын мысалы кеше Атырау облысынан волонтерлер керек деген сұрау келді. Біз гуманитарлық көмекті жіберу алдында сұраймыз, ол жақта түсіретін адам бар ма, немесе қосымша күш керек па деген сияқты. Мысалы кеше Қарағанды облысына гуманитарлық көмек кетті, біз біргеміз қорымен бірлескен. Ол жерде волонтерлер керек деген ұсыныс келді. Содан кейін біздің волонтерлер барып, гуманитарлық көмекті жеткізіп, түсіріп, қоймаға сосын қайтып келді. Жалпы біз қаладан қалаға да волонтерлер барып жатыр. Мысалы, бізде Шымкент қаласының, Түркістан облысының волонтерлері Батыс Қазақстанда болып қайтты. Сол жақта көмектесіп, қазір үйлеріне оралды. Жақсы, Ақерке ханым, уақыт бөлгеніңізге көп рахмет. Мына енді ел басына күн туған кезде осылай жұдырықтай жұмылып, мұқтаж жандарға көмектесіп жатқандарыңызға алғыс білдіреміз. Құрметті көрермен, хабарымыз осымен, сұхбатымыз осымен аяқталды, бірақ хабарымыз әлі де жалғасады.